Ассалаумағалейкум, құрметті мұсылман бауырлар. Эфирде руханият бағдарламасы және оның жүргізушісі мен Нұрбол Балғабеков. Бүгінгі бағдарламамызда біз имамның қоғамдағы рөлі жайында әңгімелесетін боламыз. Біздің сауалдарымызға жуырда ғана Қызылжар облыстық орталық мешітінің бас имамы болып тағайындалған Хамзат Қажымұратұлы жауап бермек. Ассалаумағалейкум рахматуллахи ва баракатуху. Ассаламу рахматуллах. Қош келдіңіз. Хамзат имам, жаңа қызметіңіз құтты болсын, жаңа қызметіңізде тек қана сәттілік тілейміз. Жалпы ең алдымен еңбек жолыңызға тоқталып өтсеңіз. Аузубиллахи минаш шайтанир ражим. Бисмиллахир рахманир рахим. Жалпы енді біріншіден еңбек жолына өтпес бұрын, жалпы енді туып өскен жерімді қысқаша айтып өтейік. Жалпы енді өзім осы Солтүстік Қазақстан облысы Айыртау ауданы Шолақұзек деген ауылда туғанбыз. Сол ауылда бастауыш мектепте оқыдық. Кейін көршілес Егіндіағаш деген ауылда оқыдық. Ол жерде 3 жылдай оқыдық. Одан кейін мектепті, жалпы 11 жылдық мектепті Карасевка орталық мектебінде, орта мектебінде тамамдадық. Енді әрине біздің енді біріншіден жалпы енді оқуымыз Алматыдан басталды. Кейін шетелде Ливияда бітірдік оқуды. Енді сұрағыңыз жалпы енді жұмыс өтілі, жалпы жұмыс қандай қызмет атқардыңыз деп жатсыздар. Ең бірінші енді біз студент қабырғасында жүрген кезде, ол жылы енді 2009 жылдары болды. Ол кезде магистратура оқып жаттық. Сол жылы бізде сол Ливияда оқып жүрген кезімде, сол енді болмыш ел деп айтамыз біз. Сол елге жаңа сенімді өкіл келді. Сол сана сенімді өкіл келіп, бізбен сол менімен жеке кездесіп, осында біраз жоспарлар бар, жалпы сол бір аудармашы қызметін атқарсаңыз деп осындай ұсыныс тастады. Сол өзіміздің Қазақстан Республикасының жаңа дипломатиялық миссиясында аудармашы қызметін атқарды 2 жылда, 2009-2011 жылдары. Енді ол жалпы тек қана аударма ғана емес, жалпы ол енді әртүрлі деңгейдегі адамдармен сұхбаттасу, олардың жаңағыдай әртүрлі, енді аударманың өзі әртүрлі деңгейде болады, жаңа телефон арқылы аударма, газет аудармасы, сол секілді жоғары деңгейдегі бизнес ортадағы аудармалар, енді оның баршасын әсіресе араб тілінің білу бір бөлек, оны қағазға түсіру екінші бөлек нәрсе екенін түсіндік. Сосын ресми түрде хат жазу, енді сол 2 жылдың көлемінде соны біз меңгердік. Кейін енді өздеріңіз білесіздер, сол Ливия елінде көтерілістер болды, соғыс жағдай болды. Соғыс жағдай болғаннан кейін енді біздер сол уақытша шықтық сол елден. Кейін енді біз негізгі оқуым бітірген білімім, дін білімі болғаннан кейін, дін оқу болғаннан кейін осы дін саласында қызмет атқаруды біз соған шешім қабылдадым. Соған кірістік 2012 жылы, осы қаңтар айында болса керек, егер қателеспесем, осы орталық мешітке келдік. Ол кезде Қасымхан имам, осы мешіт ненің Солтүстік Қазақстан облысының өкіл имамы, ұстаз болып осында қызмет атқардық. 5 жылдай қызмет атқардық. 2012-2017 жылдары. Одан кейін Кенжетай қажымен бірге жұмыс істедік. Енді мешіт қабырғасында біз тек қана ұстаздық қана емес, сонымен қатар біз Манаш Қозыбаев атындағы университетте қосымша факультативті сабақтар бердік. Елдегі түрмелерде, әртүрлі нелерде жұмыс істедік. Енді біраз тәжірибе жинақтадық, Аллаға шүкір. Кейін сол 2017 жылы Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы уағыз насихат бөліміне сол маман ретінде қызметке шақырды 2017-нің сол қазан айында. 3 жылдай сол діни басқармада уағыз насихат бөлімінде жұмыс жасадық. Енді ол әрине біз мешіттің көлемінде жұмыс жасау бір деңгей, одан кейін діни басқарманың құрамында жұмыс жасау мүлдем ол басқа деңгей. Қосымша біраз тәжірибе жинақтадық. Енді ол жерде қаншама білікті мамандар бар, білікті ғалымдар бар. Солармен бірге көріп, олардың жұмысын көріп, олардан біраз тәжірибе жинақтап, сол 2020 жылы, өткен жылы желтоқсан айында сол Садуақас Қажы Ғылмани мешітінен бас имам болып тағайындалдық. Енді бұған дейін біз имам болып тағайындалып көрмедік, имам болып істеп көрмедік. Бұл енді әрине біздер үшін өте үлкен бір сын болды, үлкен жауапкершілік болды. Өйткені сол қаладағы бір ең үлкен мешіттердің бірі, кезіндегі орталық мешіт, Садуақас Қажы Ғылмани мешіті. Онда енді әрине құрамда өте үлкен құрам. Ол жерде біздің Сунна KZ деген біздің елге танымал сайтымыз сонда жұмыс істейді. Барлық нелер жабдықталған. Соны Аллаға шүкір кіріп, 1 жыл көлемінде, 1 жылға жақын сол жақта қызмет атқардық. Аллаға шүкір, енді сол жақтағы мамандармен бірлесе отырып, біраз енді жетістікке жеттік. Біраз сол мешіттің қабырғасында арнайы студия аштық, өзіміз Сунна KZ-ге қатысты. Енді ол
оның баршасын айта берудің де орны жоқ әрине, бірақ сол бір жыл көлемінде әйтеуір бірлесе отырып, бұл жерде енді жалғыз адамның уже қолынан келетін нәрсе емес, бұл жерде ұжыммен бірлесе отырып істелген нәрсе. Міне осы содан кейін осы биыл 2021 жылы осы қазан айында 15-ші күні осы Солтүстік Қазақстан облысына бас имам болып тағайындалдық. Енді Алла қаласа осы өңірді руханиятты өркендетеміз деген ойымыз бар. Енді ол әр адамның енді бұл жерде енді бір үлкен жауапкершілік. Мәселе ол жұмысқа келіп орналасу емес, жұмысқа кетер кездегі мәселе өте қиын. Өйткені кетер кезде мен не істедім, қандай үлес қостым осы өңірге, қандай бір жаңашылдық әкелдім деген әр маманда, әр имамда осындай ой болу керек. Сол үшін иншалла кетер кезде бір ұялмайтындай жалпы осы халыққа бір еңбек сіңіріп, осы халықтың бір алғысын, батасын алып кету сол негізгі мақсат. Дұрыс айтасыз. Жалпы сіздің имандыққа келуіңіздің басты себебі неде? Енді ол біз енді 2000 жылдарда оқуды бітірдік, 2001 жылы нақты айтқан кезде. Енді шын мойындау керек, біз енді мектеп қабырғасында ондай бір дінге қатты бір жақын болған жоқ. Жалпы мектепте өте жақсы оқыдық, мектеп қабырғасын 8-ге дейін таза 5-пен оқыдық деп айтсақ болады. Одан кейін таза 4-5 аралас енді өте жақсы оқыдық. Кейбір тіпті таңғалғандар да ол неге осы дін саласын таңдадыңдар деген секілді. Енді сол кезде бір не бар ғой, адамдарда ой бар ғой, анау нағыз сотқарлар былай оқуға түсе алмай қалғандар әйтеуір молдалық жарайды деп молдалыққа береді, сондай бір түсінік болды сол кездерде. Қазір енді ол нәрсе өзгеріп жатыр. Сол кезде кейбір таңғалды, сен жақсы оқисың ғой, жаңағы класста жаңағыдай мектепте болсын, неде болсын, енді біз нелерде шығып жүрдік. Неге осы жол таңдадым деп әртүрлі нелер болды. Енді әлбетте бұл бірінші кезекте маған әке-шешемнің берген тәрбиесі деп ойлаймын жалпы. Өйткені енді ол адам имандылық деген нәрсе, ол адам оңай жол емес қой. Ол бір жалпы имамдылық деген нәрсе бар, имандылық деген нәрсе. Имандылық баршамыз иман жолындамыз, Аллаға шүкір. Бірақ имамдылыққа түсу бұл енді бағытқа сол сыртыма бақылады ма әкемнің ағасы, енді өзіміз ата деп айтамыз, сол кісі осы 9-шы сыныптан бастап мені санама сіңіре берді. Сен Құдай қаласа шетелде ол кезде енді нұрмұрак ашылған жоқ, әлі шетелге оқуға түсесің, дін оқуына түсесің, осы молдалыққа оқисың деп сондай миыма сол кезден бастап сіңіре берді. Ол тіпті мен дайын болдым сол 11-ші сынып бітірген кезде. Алланың қалауымен сол неге түсіп кеттік, нұрмұракқа түсіп кеттік. Енді ары қарай мен сізге айттым жаңа. Негізгі осы біздің осы өзіміздің атамыздың бағдарымен осы жолда енді жалпы иман жолында болдық, бірақ дегенмен имамдылық жолға осы атамыз бағытта десек болады. Енді бұл қызметке келгеніңізге де көп бола қойған жоқ. Алдағы уақытта облыс көлемінде атқарылатын жұмыс жоспарларыңызбен бөліссеңіз. Енді жалпы енді жұмыс жоспар деген кезде әрине имамдар арасында бір үндестік деген нәрсе болу керек. Енді ол маған дейін қаншама имамдар жұмыс істеді. Әр имамның өзінің бір үлесі болды. Осы біздің Солтүстік Қазақстан өңірінде жалпы руханияттың өркендеуіне, енді ол сол жеткен жетістікті біз ары қарай жалғастырып кетуіміз керек. Енді ол бір келіп бір жаңашылдық деген нәрсе жоқ. Ол жерде баршасын ол сол жүйені негізі жалғастыру керек та, сол кезде ғана дұрыс болады. Өйткені қаншама жаңағындай осы уақытқа шейін істеліп келді, сәтті, өте жемісті деп айтсақ болады. Соны ары қарай кейбір дамымай қалған қырларын, кейбір дамыту керек қырларын ары қарай дамыту енді әр имамның несі. Енді бірінші кезекте әрине бұл жерде енді қазір білесіздер, пандемия кезі, пандемия көп жағдайда бізге жалпы дін насихатының басқа қырларын көрсетті да, жалпы әсіресе әлеуметтік желіге қатты енді көп жағдайда қазір біз жамағатпен сәл қарым-қатынасымыз үзіліп қалып жатыр. Өзіңіз білесіз, қазір міне әртүрлі нелер болып жатыр, жаңағыдай қаулылар шығып жатыр, неге байланысты. Сол себептен әрине біз онлайн әлеуметтік желі арқылы насихатты күшейту керек негізінде. Сол жағы сәл бізде әлсіздеу, әсіресе YouTube арнасын сол секілді орысша контентті күшейтуіміз керек. Енді біз ол қанша жерден Қазақстан елінде тұрмыз деп жатсақ та, бәрі дін насихатын егер біз орыс тілінде де жеткізе алмасақ, ол бос кеңістікті басқа тараптар қолданып кетуі мүмкін. Сол бағытты біз дамыту керек болып отыр осы жақта. Енді болашақта Құдай қаласа біз енді бір студия ашамыз ба деген ойымыз да бар. Енді жалпы оны әрине қазір ақылдасамыз осы жақтағы нелермен, имамдармен жалпы. Осы жақта бізде арна алқа мүшесі бар. Жалпы енді ол қазіргі кезде керек нәрсе. Қазір заман талабы, енді ол биыл шешілмесе де, ол ендігі жылы ол нәрсені қолға алып, заманауи сапалы түрде не жазатындай
сондай бір біздің орталық болу керек, бір өкілдікте бір не болу керек, студия болу керек. Пандемия дәстүрлі форматты өзгертті ғой. Иә, әрине. Одан кейін әрине біз енді кадр мәселесі бар, бізде кадр мәселесі әлі де болса да бізде төмендеу, жалпы жоғары оқу орнын бітірген азаматтардың деңгейі бізде жалпы облыс деңгейінде өте төмен. Жалпы енді кадр мәселесін тарту, енді кадр әліне ол да жағдай жасалу керек. Енді қазір білесіздер, мынау діни басқармада уақыф бөлімі ашылып жатыр, арнайы несі тағайындалды, басшы тағайындалды. Жалпы енді ол қордың мақсаты осы мешітке жанама түрде кіргізу. Мысалы енді ол қазір сол нәрсені талап етіліп жатыр. Мысалы мешіттің несінде болмаса да, территориясында болмаса да, жалпы мешіттің бір қоры болу керек. Мешіттің бір жаңағыдай бір жері деген секілді, немесе бір кішігірім бір кәсібі деген секілді, ол енді ол мешіттің таза коммуналдық болсын, осы әртүрлі осы мешітке келетін мысалы қызметкерлердің жалақысын көтеру, соны ұстау үшін қосымша бір пайда көздерін тарту керек болып отыр, қосымша бір кәсіп түрлерін ашу керек болып отыр. Ол енді әрине үлкен, ол тек бір әрине ол ақылдасылатын нәрсе, ол енді ол аудандық деңгейде болсын, қалалық деңгейде болсын, соның бір жоспарлары жасалып жатыр. Құдай қаласа, оны болашақта оны іске асырамыз, Алла бұйыртса. Бәрекелді. Жалпы бүгінде аймақта қанша мешіт бар? Жалпы енді бізде Солтүстік Қазақстан облысында 64 мешіт бар. Енді кейбірі әлі де болса да мынау құжат жүзінде рәсімделіп жатқанда мешіттер бар. Жалпы алған кезде 64 мешіт осы біздің Солтүстік Қазақстан өңірінде тіркелген. Жалпы сізге тағы бір сұрағым бар. Жалпы имам деген кім? Және де қазіргі қоғамның имамы қандай болу керек? Имам деген ол мынау адам өзі екі тараптан тұрады ғой. Бір рухани тарап, екінші адам материалды тарап. Біз енді адам қай кезде толық бақытты болады, егер екі тарапты бірге алып жүрсе. Сол кезде адам толық бақытты болады, толық өмірде бір құштарлық пайда болады. Жалпы мынау имамды кім дер едім? Имам дегеніміз ол адамның жалпы рухани дәрігер деп айтар едім. Қоғамдағы қазір рухани дәрігерлер. Әртүрлі жалпы күйзеліске ұшыраған жүректерді қайтадан жібітіп, қайтадан өмір сыйлайтын, сондай өмірге деген бір адамның жаңа демін ашатын сондай бір рухани дәрігерлер негізінде. Имам қандай болу керек? Имам әлбетте бірінші кезекте білімді болу керек. Ол білімді діни тұрғыда, діни білімі болу керек. Енді адал мен арамды ажырата алмаса, егер имам қалай имам болады? Бірінші білімді болу керек. Одан кейін ол қазіргі мынау заманауи білімді игеру керек. Ол тек бір сөйлеген айтқан уағыздарында да қазір ол мысалы әлем Марсқа ұшуды жоспарлап жатқан кезде ол бір кер тартпа, бір артқа тартатын бір уағыздарды, ол қазіргі заманмен, қазіргі ғылыми неге жанаспайтын уағыздарды айту, ол қазір тиімсіз. Сол үшін қазіргі заманға сай, қазіргі рухани бір әртүрлі ауру тұстар бар қоғамның, соның емін табатын уағыздарды айта білу керек. Одан кейін имам деген ол әділ бола білу керек. Қазіргі білесіздер, бас имамдыққа көптеген талаптар талап етіледі. Сол секілді мынау имам болғаннан кейін ол бір әртүрлі қоғамның әртүрлі қабаттарымен тең деңгейде, бірдей деңгейде сөйлесе алатын адам болу керек. Баламен балаша, мәдениет адамдармен олардың бөлек сөйлесу, үлкен қарттармен ол бөлек. Одан кейін мынау жұмыскер не бар, тап бар, сондай не бар, олармен бөлек, басшылықпен бөлек. Яғни ол бір әр таппен өз сөзін таба біле алатын, кілтін таба біле алатын адам сөздің. Енді былайша айтқан кезде өте үлкен бір психолог қой негізінде ол. Психологияны кәдімгі меңгерген адам. Ол қаншама мысалы адамдар мешітке келген кезде бір жұбаныш іздеп келеді. Ол сол келген адамды кіргеннен қарағанда шыққан яғни жақсырақ көңіл күймен шығатындай деңгейге апаратын адам. Яғни бұл кәдімгі рухани тұрғыда ол психолог дегеніміз біз енді көбінесе жаңағыдай біз барады ғой күйзеліске ұшыраған кезде. Ол имамның бір қасиеті, имамның бір артықшылығы, ол діни тұрғыда сөйлейді. Ол өзінің ойынан сөйлемейді. Діни тұрғыда Құран аяттарына сүйене отырып, пайғамбарымыздың саллаллаху алейхи ва саллям хадистеріне сүйене отырып, сол нәрсені айтады. Яғни ол бір сондай бір рухани дәрігер, жан-жақты адам. Қазіргі мысалы ғылым әртүрлі әлеуметтік желі деп жатырмыз, оның баршасын игере білу керек. Оны өзіндік үлесі болу керек. Бұл бір ескішілдікке тартпау керек. Әрдайым бір жаңашылдыққа тарту керек. Заманмен қатар жүруіміз, керісінше заманнан оза жүру керек. Қала жүру ол имамдыққа ол жат нәрсе. Одан кейін жалпы енді қазір имамның енді бір тағы да бір қырын айтар едім. Жалпы енді ол имам болғаннан кейін бұл көп айтыла бермейтін нәрсе негізінде. Имам сәл былай финанс тұрғысынан жалпы өзінің бір қосымша бір мешіттен бөлек өзі бір не болу керек, тәуелсіз адам болу керек. Тәуелсіз адам дегеніміз
ол бір қазір кей кезде ойлайды жаңағы имамдар ол кәсіпкерлер деген секілді, ол дұрыс түсінік емес. Кезінде ғалымдарымыздың өзі, мысалы Абу Ханифа болсын, қаншама дәріс шәкірттер шығарғанмен де өте дәулетті кісі болған. Бұл жерде жаңағыдай имамның несі, мысалы күн көрісі мешітке байламау керек. Сол нәрселер бар да жалпы. Енді бұл әрине кейбір әртүрлі түсіну мүмкін, бірақ дегенмен де жалпы имам өзі тәуелсіз адам болу керек. Жан жақта қандай да бір мынау кетер кезде, мысалы ол бір үлкен аманат қой негізінде. Қуана тапсыратындай осы сондай деңгейде болу керек. Өйткені ол бір аманат болғаннан кейін ол әр күн, әр сағатын, ол әр жамағаттың жағдайына ол имам жауапты болғаннан кейін, ол енді бұл жауапкершілік міндеттелгеннен кейін оны алып жүру керек. Бірақ одан бас тартпау керек. Енді бірақ міндетті алдыңыз ба, соны соңына шейін аманатпен қайтара білу керек. Ал дін ұстанушылар үшін имамдар қоғамның айнасы дейді. Әрине. Жалпы бүгінде имамның біліктілігін, білімін қалай бағалайсыз? Енді жаңа имамның біліктілігін, білімін енді заманға сай болу керек имам. Заманға сай дегеніміз. Бүгінгі күн, қазіргі ғылымға, қазіргі адамдардың қажеттілігіне, қазір адам жалпы сезе білу керек. Қазір адамдарға не нәрсе қажет, қандай ем қажет деген секілді. Енді ол қазіргі заңнамаларды болсын, сонымен қатар мынау зайырлы ілім мен діни ілімді қатар алып екі құстан екі қанат секілді қатар алып жүру керек негізі. Енді ол талап етілетін нәрсе, енді ол әр деңгейде әртүрлі. Мысалы сіз ауылдық деңгейде бір имамдарға ол кәдімгі жоғары білім, жаңағы осындай Құранды жатқа білсін деген секілді нәрсе талап ете алмаймыз. Ол өзіндік бір деңгейлер бар да, енді ол сол үшін ол тіпті бізде арнайы сараптама талдау бөлімі бар, сараптама бөлімі бар. Ол имамдарды қабылдаған кезде де ол сол елді мекенге сол баратын қызметіне байланысты сол сәйкестендіріп соны қабылдайды. Әрине енді ол имамдар бірінші кезекте білімді болу керек, екінші кезекте ол имам деген әділ болу керек, әдепті болу керек, тақуа болу керек. Оның басқа сипаттар жалпы имам бойында табылу керек негізінде. Имам жаңа өзіңіз айттыңыз ғой, қоғамның айнасы деп. Имамның бойына бір кішігірім кінәрат көріп жатса, ол адам оны үлкен көріп қалуы мүмкін адамдар. Сол үшін адам өзі сезіну керек. Имам болғаннан кейін ол адамдар маған, мен бір көп адамға мен бір үлгімін, тұлғамын деген секілді. Сол үшін ол өзін сырттай бақылай білетін адам болу керек деп ойлаймын. Енді бағдарламамызға да берілген уақыт тамамдалды. Хабарымыздың соңында ең алдымен осы жастарға өз кеңесіңізді айтсаңыз. Жастар әрине білім болу керек. Жастар қазіргі кезде білім. Өйткені білімсіз ол Құранда да келеді ғой, Құранның ең бірінші әмірі өзі білім. Жастар сондай білімді болу керек. Бірақ біліммен қатар жалғыз білімді жеткіліксіз, имандылық та керек. Қай жерден қанша жаңағыдай біздің ұлы тұлғаларды алатын болсақ та, Абай болсын, Мағжан болсын, Алихан болсын, баршасы алғашқы несін діни біліммен сусындаған негізінде. Діни біліммен сусындағаннан кейін бар, ол басқа ілімдерді зерттеген. Одан зерттегеннен кейін ол діни ілім алған, руханиятқа тояттаған адам, ол алған дүнияви ілімдерді қай жолда жұмсау керектігін білген. Сол үшін ол қазіргі жастарға айтарым, діни де білім болу керек. Ол жерде бір молда болып кету емес, діннің адал мен харамды білетіндей деңгейде білу керек. Одан кейін әрине қосымша жаңағыдай қазіргі заманауи білімдер игеріп жатса, оны орын-орнымен жаңағыдай қабат-қабатымен қайда жұмсау керек екенін білер еді. Енді ол сосын әр бір жастарға айтарымыз, енді ол әрбіріміз өзіміз қазақ елінде туғаннан кейін қазақтың әр елдің өз салт дәстүрі бар, елдің мысалы тілі бар, ділі бар деген секілді. Өзімізді дәлелдейтін нәрсе осы. Не үшін Алла Тағала адамдарды ұлыстарға бөлді? Ұлыстарға бөлуінің себебі де осы бір-бірін тану үшін. Сол үшін ол мен бір жерге еліктеу, басқа бір елдің жаңағыдай қалдығын көксеу деген нәрсе, ол жастарға бір ерсі нәрсе. Сол үшін әр адам өзінің қазақ екенін, өзінің мұсылман екеніне мақтан тұту керек. Бағдарламамызға азды көпті атсалысқаныңызға алғысымызды білдіреміз, Хамзат имам. Жұмысыңыз жемісті болсын, сізге тек қана сәттілік тілейміз. Осы бағдарлама соңында барша солтүстік қазақстандықтарға тілек лебізіңізді білдірсеңіз. Енді әрине барша бұл енді өзіміз бөтен еліміз, өзіміздің еліміз, туған жеріміз. Барша ол қазақстандықтарға айтарым, ол солтүстік қазақстандықтарға ол руханият мәселесі, ол тек бір имамдарға жүктелген нәрсе емес. Ол әрбір азаматтың бір үлесі болу керек деп ойлаймын, сол руханияттан. Сол үшін осы руханиятқа, осы еліміздің өркендеуіне әрбір азамат үлес қосса екен деп тілеймін.
Құрметті көрермендер, осымен біздің бағдарламамыз өз мәресіне жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.